Әлемде 2796 тіл бар, демек бізге ашылуы тез 2796 әлем бар деген сөз. Армысыздар, оқырманның кезекті шығарылымы әдебиеттегі аударма тақырыбына арналады. Бүгінгі студиямыздың қонақтары Ерлан Жүніс, Қазақстан Республикасы Жазушылар Одағының Алматы облыстық филиалының директоры. Ақын Жангелді Немеребаев. Жүкел Хамай, ақын аудармашы. Мәди Алжанбай, жазушы. Әділхан Сахари. Асхат Өмірбаев, жазушы. Және хабарымыздың тұрақты сарапшысы Қозыбай Құрман. Құрметті студия қонақтары, бағдарламамызға қош келдіңіздер. Аударма насихат құралы дейміз. Атақты ақын жазушылар әлемдік деңгейге дәл осы аударманың арқасында жетті десек артық айтқандық болмас. Десекте қазақ қаламгерлерінен әлем Абайды, Мұхтар Әуезовті, Мұхтар Шаханов сынды саусақпен санарлық қана қаламгерлерді білет. Бұл осы саланың елімізде кенжелеп дамып жатқандығын білдіретін бір көрсеткіш сияқты. Өкінішке орай осы жерде біздің Абайға дейін қалыптасып келген бұрынғы дәстүрлі аудармамыз. Мысалы шығыстан алатын аудармамыз, арабтан алатын, парстан алатын аудармамыз ол ескілік болды да, оған саяси көзқарасқа да байланысты, үзіліп қалды. Соның біз қазақ аудармасы жетім баланың күйін кешті болады. А дей тұрғанмен, тек орыс тілі арқылы, орыстан қазақшаға, қазақшадан орысша арқылы дамып келді. Ал енді қазіргі мына заманауи дәуірде аударманы былай орыс тілінен аудару жеткіліксіз. Өйткені қазір әдебиет ерекше дамып кетті ғой. Жетік аударма орыстың өзінде саналады. Сөйте тұра біз орыстың ескі аудармасымен әлі күнге дейін өмір сүріп келе жатқанымыз өкінішті. Соңғы 10 жылда мына болашақ бағдарламасының арқылы шетелде оқып жүрген жастарымыздың келе бастағаны ма қазір тіке қазақ тілінен француз тіліне, қазақ тілінен испан тіліне аударатын аудармасы жастарымыз шығып жатыр. Енді осы бір 10 жыл, 20 жыл үзілмей жалғасатын болса, біз енді бір 10 жылдан кейін аударма туралы айтуымызға болады. Ал қазір біз аударма туралы айту деген әлі қазақ әдебиеті аудармаға дайын емес деп айтуға тура келеді. Дайын емес десек те, қазір аударылып жатқан шығармалар бар. Соның ішінде мен Әбдіжәміл Нұрпейісов ағамыздың қан мен терін айтар едім. Бірақ бірнеше рет ол кісі Нобель сыйлығын ұсынды, бірақ нәтиже шықпай жатыр. Бұл қазіргі аударманың сапасына жаңа айтып отырған айтып кеттім мен орыс тілі арқылы деп отырғанымыз сол. Әбдіжәміл Нұрпейісов ағамыз білеміз қан мен тер орысша аудармасы арқылы барды. Былтыр ол кісінің Нобель ұсынып қалды жатырмыз Монғолиядан маған ұсыныс түсті, мына кітабын моңғол тіліне кітабын қайтадан қарап бересіз бе деп. Аудармасын қарасам нашар. Өйткені қазақ тіліне түпнұсқасын аудармаған аударма. Орысқа барып орыстан нашар аударман қайтадан моңғол тіліне жаңағы ағылшын тіліне аударған одан ешбір әдеби шығарма туындамайды балам шықпайды. Жаңа Жүкел ағамыз айтып жатыр ғой Ерлан аға, болашақ бағдарламасымен жастар оқытылып жатыр деді. Бірақ көркемдікпен аударуға әлеуеті жете қоя ма? Ол жерде нақты айтқанда гуманитарлық сала мамандары жоқ. Яғни филологтар оқып жатқан жоқ, педагогтар оқып жатқан жоқ, былайша айтқанда сол гуманитарияға жақын мамандықтар. Сондықтан олар әуел баста туылғаннан өзі тілден алыс жастар қазақ тілінің таза бір құнарынан мына архетиптік санасы дейміз ғой, архетиптік тілдік жаттан оның көркемдік бояуынан, оның әрбір сөздің шұғыласымен жаңағы алуан беретін алуан мән мағынасынан алшақ жастар болғандықтан мен болашақпен оқып жатқан жастар кейін аударма саласына келет дегенге, көркем аударма саласына келет дегенге аса бір сене қоймаймын. Бірақ енді Жүкел аға сіз айтып отырсыз ғой, болашақ солар аударуы мүмкін, жаңа аударма туралы 10 жылдан кейін бір әңгіме айта аламыз деп енді Ерлан ағаның пікірінен кейін. Ерланға бір жағынан келісуге болады, бірақ жаңағы бір бала ғана емес қой болашақта оқып жатқан. Алуан түрлі бар, оның ішінде әдебиетке бейім балалар бар ғой. Қазіргі аударылып жүрген дүниелер саусақпен санарлық қой бізде. Тіке аудармалар қазіргі бізге тіке бір 10 бар ма 20 бар ма сондай ғана дүние. Оның ішінде мүмкін сол балалар бір әдебиетке жақын бала болу керек.
аудармага барып турган анын жан жүрөгү калат тур, обаланан чыгуу мүмкүн. Айтпесе алардын кезде мамандыгына бала алыстату колун курбаптыр го демек. Сүртө берге деп болмойсу. Ауызды кушуп сүртө берге деп болмойсу. Мисалга дәврем менен тандай көз испан тилине өз казак акындарын берип аударып берди го. Алардын мен мактап отурмун мен. Бауран жана Бабажанды айтып отурмун. Бабажанга мен каршы чыгып отурган жок. Бар, аз. Дәврем бар, жанагы тандай көз бар. Экөө семьясы менен аударды, жакшы аударды. Мисалга өзүңүздү аударып жүрсүңбү кол тилин? Өлүгөн ана Сәуле өзүңүздүн эңгегиңизди аударып жатасыз. Сәуленин китеби аударылып жатыр энди. Аларда агенттик жумуш жасап жатыр. Санаулуу го, бир 5-10 гана. Нью-Йорк каласында казак адебиети менен маданиятын зерттөө орталыгы ачылды. Әдебиет мен мәдениетті зерттеу орталығы ашылды. Осы жақында ғана біздің Қазақстан жазушылар одағының бір топ делегаттары барып келді. Соның бірі Дәурен Қуат. Олар ол жақта біздің әдебиетіміз бен мәдениетімізді зерттеуді, яғни аударудың бір жаңа алғышарттарын бастап жатыр. Яғни өзге елдер бізге көз тіге бастағандық деген сөз, Құдайға шүкір деу керек те. Біртіндеп келе бастады. Жоқ, ол әдебиет қазақ әдебиеті ғой. Оны біз сізді осы жолы ғана емес. Жоқ, сол бастады ғой енді ол. 10-20 жыл болды аударды. Жаңа Нұрпейісов аударып отырғаны, ол тіпті Нұрпейісовтің аударылғанымен 10-20 жыл болды. Ол аударма жүріп жатыр. Бізден басқа да испанда да бар. Енді испанды аударды деп мақтап отырмын, тана көздер шықты деп. Бірақ оны патрон аударды ғой. Бізде соғысқан кәсіби аударма жоқ болам ол. Жоқ қазір. Алматыда өткенде ғана өтті. Енис Эмре деген түріктің жазушысын Мәлік Отырбаев пен Дәулетбек Байтұрсынұлы екеуі аударды. Мәлік Отырбаев подстрочный жаңағы тікелей мағынасын аударып берді мәнін. Дәулетбек Байтұрсынұлы өлеңге айналдырды. Дәл сол сияқты ғой, бірлесіп жұмыс істеудің нәтижесі. Ол енді түрлі, ол әдебиет көркем аудармағын келмейді балам қазір. Мысалы біздің Ерлан парс тілін біледі. Ерлан парс тілін тіке аударма жасап отырса, мысалы қазақшаға, онда мен сенер едім. Онда мына түпнұсқадан аударып отыр деп оқи алатын едім. Үйтпей подстрочный аударманың өзін жасайтын адам әдебиет тілді білмейді ғой. Тас деген сөз қай мағынада тұрғаны белгісіз ғой. Жұмсақ мағынасында тұр ма, қатты мағынасында тұр ма? Жаңағы сөздің ойын тасы. Қазақ әдебиетінің аударма жатыл деп айтуға да болмайды ғой. Ол болды. Бізге аударма алқасы деген болды. Жұмыстап жүрді ол 94-ші жылдан бері қарай аударма алқасының жұмысы мүлде жай сұрады. Мәселен, Мәскеуде, Мәскеу университетінде арнайы сондай факультет бар екен. Онда конференциялар ұйымдастырылып, кәдімгідей орыс тіліндегі шығармалар қалай аударылып жатыр, оның сапасын барлығын тексеретін арнайы сондай бір ұйым бар екен. Ал бізде елімізде оны кім қадағалап жатыр, немесе болашақта сондай бір ұйым құру туралы ой жоқ па жазушылар одағы тарапынан? Қазақ әдебиетінің 60 авторы мысалы қазір әлемнің ЮНЕСКО тізімі бойынша 6 тіліне аударылып жатыр. Мысалы сонда ұлттық аударма бюросы сонымен айналысып отыр. Сол жерде кәдімгі үлкен бір коллектив жұмыс істеп отыр. Сол коллектив болашақта негізгі сол көркем аударманың бір рычагына, бір орта эпицентріне дейміз бе, қалай айтамыз, өзегіне айналады деп ойлаймын мен өз басым. Енді осы ұлттық аударма бюросына қатысты Қазақ Үні газетіне бір мақала шығыпты. Аударма бюросының атынан болашақтың түлектеріне хат жазылған екен. Испан тілін, орыс тілін, қытай тілін жетік білетін мамандар болса, жаңағы осы аудармаға атсалыссаңыздар деген. Демек, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, басында көбінесе техникалық жоғары оқу орындарын сондай мамандықтарды бітірген кісілер деп. Демек, ұлттық аударма бюросы да солардың көмегіне, жалпы жұмысына мұқтаж болып отыр. Мұқтаждық дегенде бұл жерде жолма-жол аударма мәселесі. Көркем аударма мәселесі. Яғни көркем аударма мен жолма-жол аударманы, жолма-жолды Google-де жасайды әрбірден соң. Бірақ ал көркем аударма мүлде бөлек мәселе де. Сондықтан менің жоғарыда айтқаным көркем аудармаға қатысты көп болатын. Ал жолма-жол аударманы әрине жасайды. Бірақ енді Жүкел ағамыз айтып отыр ғой, тікелей аударатын көркем аудармамен айналысатын адамдар қазір өте аз деп отыр ғой. Енді оның аздығын да түсінуге болады, себебі бізде мысалы қазір қазақ жастарының ағылшын тілін үйрене бастағанына өзі бір 10 жыл 15 жылдың ар жақ бер жағы ғана ғой, бір ғана ағылшын тілін. Ал бізге керегі тек қана ағылшын тілі емес. Мысалы сіз Нобель сыйлығы жайлы айтып отырмыз, Нобель сыйлығына ұсынылу үшін сіздің шығармаңыз ағылшын тіліне емес, француз тіліне аударылу керек. Яғни Нобель комитеті француз тіліндегі мәтінді ғана қарайды. Сол секілді бізге тек ағылшын емес, бізге француз да керек, бізге испан тілі де керек, бізге жапон тілі де керек. Былайша айтқанда өркениетті әлемнің көшін сүйреп отырған халықтардың барлығын тілін үйрену керек. Мысалы Жүкел ағамыздың өзі тірі, куәтірі кейіпкер мысалы. Бізге бұл кісінің мысалы қазақ әдебиетіне, жалпы қазақ руханиятына сіңіріп жатқан еңбегі орасан теңіз. Жүкел аға, сізге мәселе жаңа ұлттық аударма бюросынан болмаса мәдиға сіз айтып отырғандай ұсыныс түскен жоқ па сіздерге?
түскенде ұлттық аударма ол оқулықтар болды да, жәнегі. Көбісінде техникалық қой. Ол жақтан көркем түскен жоқ аударма. Жәнегі біздің жетекшіміз айтып отырғанда мына хабардың. Мәскеуде Горький әдебиет институтында аударма кафедрасы бар. Соған кәдімгі аударма дайындайды, көркем аударма дайындайды. Оның бір шығын бізде көрдік, бізге де оқып жүрген кезде ұстаздары кеп бізге дәріс беріп жүрді. А бізде өкінішке орай Қазақстанда сондай мектеп жоқ. Мектеп болмағаннан кейін біз оны сол жерде кәсіби аудармашы туралы айту ертедеп отырған сол мен. Енді сапалы аударманың елімізде қалыптасып қалуының негізгі бір себептерін Бауыржан Қарағызұлы былай деп түсіндіреді. Қазақ еліндегі қазақ тілді ақын жазушылар мен орыс тілді ақын жазушылардың арасында белгілі бір деңгейде бөліну байқалады деді. Осы тұста мен сұрақты Әділхан мырзаға қойғым келеді. Орыс тілінде проза жазып жүрген жазушағамыз осы пікірмен келісесіз бе? Орыс тілді жазушылар мен қазақ тілді жазушылардың арасында бөліну бар ма расымен де? Негізі сондай бөлу бар деп айтуға болады. Өйткені былай қарап тұрсаңыз, бір мемлекетте, бір жерде былай қарап тұрсаңыз, екі әлем өмір сүріп жатыр да. Ол бір жағынан қазақ әлемі, екінші жағынан орыс әлемі деуге болады. Әрқайсысы өз-өзімен өмір сүре берсе, ол алысқа бармайды. Бір күні сол орыс әлеміндегі жазушылар, ақындар бір күні Ресейге кетіп қалады да, мысалы. Қазақтар өз бетімен осы әлемінде өмір сүре береді де, ары қарай мысал шығамай қалады. Айтайын дегенім, бұл жерде меніңше бір көпір орнату керек екі әлемнің арасында. Сол кезде жұмыс жүреді. Жақсы, Әділхан аға, демек орыс тілді жазушылар мен қазақ тілді жаңа қаламгерлердің арасында байланыс болған кезде ғана жаңа аударма жақсы дамиды дегіңіз келеді ғой. Рахмет, енді Асхат аға, осы сұрақты сізге қойсақ, келісесіз бе? Шынымен де бөліну бар ма жазушылардың арасында? Қазақ жазушылары мүмкін кеңес кезінде жаңағы тәуелсіз қалғаннан кейін орыстарға мүмкін қырын қараған шығар. Мүмкін арада осы екі жаңағы 25 жылдық ширек ғасырда байланыссыздық болған болар. Ең бастысы ниет деп ойлаймын. Ниет болса жаңағы орыс жазушылармен де жаңағы байланыс орнатып қазақ жазушыларын жаңағы орыс әлеміне таныстыруға мүмкіндік мол. Бізде өкінішке орай Қазақстанда нарық кішкентай. Біз мысалы оны аударамыз, оны дүниелердің бәрін шығарамыз, ары қарай қайда кетеді? Оқырманның саны мысалы, бізді 18 миллионымыз ба, оның ішінде нағыз былай оқиым дейтін азаматтардың бір 10%-ға жете ма, 5% ба, сондай ақ. Нарық кішкентай болып тұрды. Орысша айтқанда жаңағыдай, личная бір заинтересованность болу керек те. Ол болмағанша мына аударма мәселесі шешіле қоймайды деп ойлаймын. Жақсы, пікіріңізге рахмет, Әділхан аға. Енді осы тұста бір нәрсе айта кеткім келеді. Орхан Памуктың шығармалары 63 тілге аударылды. Неге десеңіз, бұл кісі аудиториямен жақсы жұмыс жасайды деді. Себебі өзі ағылшын тілін біледі екен, және аударманы өзінің досы жасайды. Тікелей басығасында отырып, жаңағы қалай аударылып жатыр екен деп, сапасын барлығын өзі тексеріп алады екен. Ал сіздерге осы ортақ сұрақ қойғым келеді. Мысалға, шығармаларыңызды басқа тілге аударғанда жаңағы оның сапасын қалай тексересіздер? Мынау Орхан туралы айтатын болсақ, бала мына жерде менеджмент әдебиеттің агент жаңағы Әділханның айтып отырғаны оқырман жинау. Маркетинг мәселесі. Бізде маркетинг анау Мелон деді ма, кітап дүкені. Мелон. Сәуледер кітабын шығарып жүрген. Ол жерде бірнеше агенттер жаңағы тана көздерді сонда ғой деймін. Олар жұмыс жасап жүрген секілді. А бірақ өкінішке орай біздің басқа баспалар осын жасамайды ғой. Жүкіраға кітабыңыз шығарайын десе, сізге 500 дана кітабыңыз шығарып береді. Одан ол жаңағы қоймасында жетеді. Бір кітапханаларға барса барды, басқа жоқ. Ол кітапты дәріптеу, ана ішіндегі қандай жаңалықтар ашылды, бұл автор кім еді, бұл туралы оқырман білмейді де. Сонда егер ол кітап таратылмаса, оқырманына жетпесе, сонда қандай мақсатпен шығады деп ойлайсыз? Біздің баспалагерлер жұмыс жасамайды. Оларға тек қана тендерді алу, сонымен бірнеше кітап шығарып, сонан кейін өтсін өтпесін баса береді де.
авторлармен жұмыс жасалмайды деп жүрді. Мен мысалы айтайын мен. Осында шығарған бір-екі кітапты қазір ешкім білмейді. Жаңа елдің өз білмейміз деп отыр. Ал монғол тілінде шығып жатқан кітаптарым. Жазылып бітпей тұрып, рекламасы жасалып қойған кітап шықты ма міне? Түз данамен шықты, қайтадан түз дана бітті саудадан. Қайтадан түз дана өздері бұлай шығарып отыр. Аудара береді. Баса береді. Әне маркетинг жақсы дамыған дейсіз ғой. Жалпы осы дәнекер тіл арқылы аударылған шығарманың тілдік қасиеттері жоғалып кетпей ме? Мысалға, Мәдияға, сіздің аудармаларыңыз тікелей орыс тілінен аударасыз ғой. Біз енді Совет одағы кезінде көп нәрсені орыс тілінен аудардық қой, жаңа жүкел ағам дұрыс айтып отыр. Совет одағы кезінде оны кәсіп қылған ағаларымыз болды. Мысалы, Шерхан Мұртазалар, Ханс Кристиан Андерсен деген ағылшын ертегісін аударып берді. Кімдер Мұхтар Мағауин ағамыз Ханкарттың Сүлеймен патшаның кеңшісі деген романын аударды. Өзінің есінде мен деген романында жазады кім Мұхтар Мағауин? Маған бір ақша керек болды да сол үшін аударып отырдым дейді. Ол заманда жоспармен жұмыс істедім дейді. Сол арқылы жұмыс істеп, сол арқылы ақша таптым дейді. Ол кезде гонорар жақсы төленетін. Қазір бізде ондай ақша төленбейді мемлекеттен. Біріншіден оны энтузиаст дейді ғой, адамдар өз еркімен, өзіне қызығу арқылы, өзінің бір шығармашылық шеберлігін шыңдау арқылы аударма істейтіндер бар. Менде де сондай оймен аудардым, шын керек жаңағы жапондардың біразын аудардым, орыстардың казаковты біраз аудардым, шындығында Чеховтың шағын әңгімелерін өзіме қызыққандарын аудардым. Біз орыс тілінен аудардық енді. Мысалы, жапондарды орыстар өз тілінен аударғанда біз орыс тілінен оқып шықтық қой. Бірақ жапондардың мен тарихымен көп оқыдым, таныстым, білдім. Шарапат Жылқыбаева деген қыз бар, соның арқылы танысып отырып, бізге сол жағы жақын екендігін ұғындым да. Соған олардың, мен анау кім марқұм Әмірхан Балқыбек қойып берді соған маған. Ком земли деген әңгімесін аудардым, Акутагаваның. Мұна да бар. Соның ішінде, сонда жаңағы жаңбырлатып шөп шапты дедім да мен. Соны кейін Алматы айтты, сен деген егер жаңбыр жауып жатқан ол кезде әйел адамның өмірін сүреттейді. Мысалы, біздің қазақтың арасында бір жаңбырлатып шөп шапты, жаңбырлатып, қарлатып, мал айдатты деген нәрселер біздің оғымызда қалып болған ғой, өзіміздің дүниетанымызда бар. Біз ауылда өскен екен, соның барлығын көріп өстік. Маған ана аудармасында жаңбыр жауып жатқан кезде шөп жауып жатты деген сөз болатын. Соны мен алдым да жаңбырлатып деп қана аударып қоя салдым. Бірақ сол сәтте аударма болып есімде қалдық. Алматы соны айтты, сен маған жақын досым еді, сен соны тура өзінің біздің қазаққа жақындатып аударыпсың, дұрыс болды. Мен орысшасын оқыған кезде сондай әсер қалдырған деді. Шындығында сондай нәрселердің барлығы біз өзіміздің ұлттық сана сезіміздің ұлттық сүзгі арқылы, өзіміздің ұлттық дүниетанымыз арқылы беріп отырсақ, олда ол таза аударма болып қалады. Таза аударма жақсы өзіміздің дүниетанымыздың, өзіміздің таза шығарма болып қалады. Сіңіспей деді, оңай сіңіспейді. Ол арасындағы дәнекер тіл арқылы оның мағынасын тағы жоғалып кету дегенге келсек, рас біз өз тілінде бере алмаймыз. Мысалға орыстың Велимир Хлебников деген ақыны бар. Оны қазақшаға аударылмайсың, өте қиын. Аударсаң әңгіме аудару мүмкін, бірақ өлең қолында дәл сондай формада аударып бере алмайсың. Мысалға біздің Асқар Сүлейменовті өзге тілге аудара алмайды. Асқар Сүлейменовтің айтар ойын, оның бір төгіп-төгіп білетін күрделі сөйлемдерін жеткізе алмайды. Аудармашы алдымен автордың шығармашылығымен, оның болмысымен, ішкі дүниесімен толықтай танысып алу керек, сол кезде ғана әсерлі болып шығады деген бір қағида бар екен. Жангелді аға, сізде көп өлеңдерді аударып жүрсіз бүгінде. Осы қағиданы ұстанасыз ба? Тікелей тілін білсеңіз жақсы. Ал орыс тіл, мысалы ағылшын тілінен орыс тіліне аударылып, одан қазақ тіліне аудару деген екі үш тіл өтіп кеткеннен кейін өз мағынасы жойылып та кетуі мүмкін. Жалпы жаңа ғана автордың әлеммен қаншалықты таныс болу керек дегеннен ойыма түсіп отыр. Автордың әлеммен ғана емес, автордың жалпы дүниетанымымен таныс болу керек негізі аударатын адам. Себебі мысалы біздің жаңағы шығыстың жеті шайыры дейміз, мысалы Хафиздің атақты Түрк аруы дейтін өлеңі бар. Кезінде Әбіраз Шәмішев ағамыздан бастау аударып, Кеңшілік Мырзабековтер, қазақтың жалпы ол өлеңді аудармаған ақыны қалмады шынын айтқанда. Бірақ сол өлеңде енді астарына қарасаңыз, өлеңдегі түпнұсқада мүлде басқа нәрсе айтылып тұр, ал біздегі аудармада оның бетін қалқып алып отыр. Мысалы өлеңде айтады, «Әгәр Анторке Ширази, Бедаст Арат Делемара, Бехале Хендуаш, Бехале Хендуаш, Бекшам Самарханто Бухарара» дейді. Егер дейді, анау Ширазда тұратын түрк қызы дейді, біздің жүрегімізді қолымен бұлғаса дейді, Делемара дейді, біздің жүрегімізді бұлғаса дейді. Бехале Хендуаш дейді, мен оның үнді қалы үшін дейді, үнді қалы үшін Бухара мен Самарханты сыйға беретін едім дейді.
Яғни, 1000 үшін деп алдық біз мысалы осында, е? 1000 деген ол, мүлдеме басқа нәрсе. Мысалы ол сіздің еріңіздің астындағы мен болуы мүмкін, әртүрлі мен. Ал ана жерде ол философиялық ұғым. Оны бинодит, мысалы, үнділердің өзі. Мына жерге тағылы қыз балалардың жағы атастырылғанда, немесе тұрмысқа шыққан кезде маңдайына белгілейтін. Немесе оны күйеуі жағады, көп жағдайда. Мына жерге. Яғни автордың айтқысы келіп отырғаны, Ширазда тұратын түркі қызының тұрмыстағы қыз екенін айтып отыр. Автор, сонда дейді, мен сенің жағы қалың малыңа дейді, екі қаланы сыйға тартсам да бәрібір сен менікі болмайсың ғой, бұл тағдыр емес дейді. Өйткені сен маңдайыңда қалтыр дейді. Мүлде басқа нәрсе ғой енді. Автордың айтқысы келіп отыр. Ал енді ол жағы Қожа Хафиздің өзінің тікелей әлеміне үңілсеңіз, бұлар сол замандағы соф ақындар. Ал суфизмдегі бұл нүкте деген не нәрсе? Бұл алғаш қара нүкте дейді бір. Қара нүкте, мысалы, дүние жаратылғанда бір қара нүктені жаралды деп. Сол қара нүкте, немесе бір құрманың дәні дейді. Құрманың дәні деген ол бүкіл ғалам олардың түсінігінде. Яғни бір қара нүктеден біз жаралдық дейді. Ғылымда айтады ғой, бір қара нүктеден қараңғыдан бүкіл әлем жаралды деп. Сол сияқты софлар үшін ол жаңағы бір қара нүкте деген дүниенің бастауы. Ал тереңдеп кете берсеңіз. Ал біз енді оны орыс тілі арқылы аудардық. Енді Әбіраш Жәмішев адамыз өзі әкесі араб парсы тілін білген адам, мүмкін білген де шығар, мүмкін қазақ ұғымына келтіре алмай қойған шығар. Бұл осындай нәрсе бар. Яғни жаңағы Мәди ағамыз айтып отырғандай, қазақ басқа халықтың ұғымына келтіре алмайтын қазақтың өзінің несі бар, жаңағы дүниетанымы, сөздері, ұғымдары бар. Енді сол ұғымдарды қалай аударуға болады мысалы? Өте күрделі мәселе негізі. Әр ұлт бар ғой, өзіне басқа ұлттың әдебиетін өз тілінде сол ұлттың өзі аударған дұрыс та. Мысалға ағылшындар қазақты аударса, ағылшын өз тіліне ағылшынды дүниетанымен қазақты береді. Біз мысалға ағылшынның шығармасын қазаққа біз өзіміз аударуымыз керек біз. Мысалға Жүкел ағам мұңғылша жақсы біледі, қазақ тілін аударған кезде бұл кісі ойнатып жібереді. Дәл сол сияқты да, мысалға ағылшындар біздің қазақты аударған кезде өзінің дүниетанымын өзінің несіне салады. Сол арқылы сіңіріп алады. Сондықтан өздерін аударту керек та бізге мүмкіндігінше. Аудармаға кәсіби маман қажет, кәсібилік қажет деп отырған солай. Тауық сойса да қасапшы сойсын дейсіз ғой. Иә, сол үшін біз енді алда жаңа қайталап айтайын, жаңа академиямыз ашылып жататын болса, бізде 10 жылдан кейін бізде мықты, мынадан гөрі тақырыптар бөлек тақырып айтуға болады. Қазір енді өкінішке орай осы. Ералы аға бағана бағдарламаның басында айтып өттік қой, Біріккен ұлттар ұйымының жаңағы ұйымына кіретін алты тілге аударылып жатыр деп, сол екі антологияға қандай қаламгерлер кірді, жалпы қандай критерий бойынша таңдалып алынды шығармалар? Бұл жерде жазушылар одағы 150-ге жуық ақын жазушыны ұсынды тізімін. Яғни жазушылар одағының өзінің ішкі комиссиясы 150-ге жуық ақын жазушыны ұсынды. Бірақ ұлттық аударма бюросын өткен кезде сол жазушылардың іріктеліп 60-ы. Бұл бірінші этап ретінде 60 жазушы алынды. Және сонымен қатар қосымша 6 тілге жаңағы антологиялық нұсқада емес, тұтас кітаптарын аударып жатқан авторлар бар. Олар 60-тан бөлек. Жаңағы антологияға енген 60 автордан бөлек. Яғни бұл жерде ғасыр басындағы қазақ ақындары, ғасыр ортасындағы, ғасыр аяғындағы және жаңа ғасырдың басындағы қазақ жастары да бар. Бұл қазақ енді поэзия дегеніміз, әдебиет дегеніміздің өзі бұл ұлттың жан дүниесінің эволюциясын көрсететін, енді ғылым деуге келе ме, келмей ме, көрсетеді ғой. Сондықтан осы арқылы тек қазақтың дүниетанымы мен мінез құлқын, қазақтың көркемдік әлемді көркемдік түйсінушілігін ғана танып қоймай, қазақтың бір ғасырда кешкен ішкі эволюциялық дамуын да көреді ғой деп ойлаймын. Бірақ бір өкінішті жағдай, көп аудармалар орыс тіліне аударылып жолма-жол, орыс тіліндегі аудармасы барып басқа тілдерге аударылып жатыр. Бұл жерде тағы да сол мәселе шығып тұр, яғни таза қазақ тілінен аударатын маман болмай тұр. Жолма жол, мысалы, түсінетін соны. Мысалы, келген Франциядан келді, ол жерде француз, бір армян әйел, ақын, француз тілінің маманы сол кісі аударып жатыр. Мысалы, бірақ ол да орыс тілі арқылы. Испаниядан келді, Испанияда бір қуантқаны, Испанияда екі қазақ қызы жүр екен. Екі қазақ қызы солармен ілесе келді, елшіліктің бірі елшіліктің қызы, бірі сол жақта қызмет ететін. Және сол қыздар
испан тіліне дұрыс аударылуын былайша айтқанда қадағалап жүр. Яғни олар дегенмен орысша жолма-жол аудармасын испан ақыны оқып отырса, бұлар соң қазақша жаңағы ағамыз айтқандай жанына көрсетіп беріп отыр. Әр ұғымның, әр сөздің не мағына беретінін, оның астарында не жатқан, жалпы автордың не айтқысы келіп отырғанын. Сондықтан бұл үлкен бастама деп ойлаймын. Жаңа испандықтар аударып қана қоя салмай, ана кітаппен ары қарай тағы пайда тапқан тұр ғой. Өтімді болды. Жуықта бір қызық айтайын мен сіздерге. Біздің бір адамнан ұсыныс түсті кітабын шет тілге аудартуға. Одан мен сөз едім, баспагерлермен сөйлестім. Одан ана кісіні зерттеді жаңа баспагерлер. Сөйтті, аға деді, бұны не үшін аударға аласыз? Деді. Сізге жақсы қаламақы төлеп отыр ма? Немесе ана кісі менің шығарма тек шет тілге шықса болды деп тұрған қаламгер ме? Егер сізге қаламақы төлеп шет тілге шықса болды деп тұрған қаламгер болатын болса, онда бізде 300 кітап қана бар. 300 кітапханаға бір-бірден деп есептеңіз 300 дана. Автордың өзіне бір 20 данасы қалатын шығар. Сіз 350 данамен есептеңізде шығарып отырыңыз. 300 данасын біз шығарып берейік. Және баспагерлер айтады. Айтпегенде мынау өтпейді. Өткен ана жаққа ол жазушы білмейді. Оған барғысы жоқ. Сол үшін аудармада осындай нәзік-нәзік дүниелер көп. Біз енді 70 жыл бойы орыс әлемі, жаңағы айтылғандай орыс әлемі арқылы әлемге өттік қой, орыс фильтрінен өттік былайша айтқанда. Сол 70 жылдың ішінде бірде бір қазақ жазушысы Нобель сыйлығын ұсынылған жоқ, мысалы бірде бір үлкен сыйлық алған жоқ. Яғни мұнда геосаяси жағдайлар бар. Яғни әлемнің бұрынғы сыр мен қарым қатынасы, көзқарасы дейтін нәрселер. Сондықтан мына орыс географтары айтты ғой, Қазақстан Азияға ашылған терезе деп. Сол секілді бізде орыс әлемін әлемге ашылған терезе секілді қарадық, бірақ біз осынша уақыт бойы терезеден телмірдік. Расын айтқанда бізге енді есіктен шығу керек. Терезеден шыға-шыға аяғымыз тілініп бітті былайша айтқанда. Есіктен шығу керек дейтін себебім, біз басқа жолдарды қарастыруымыз керек. Біз орыс арқылы емес, біз Түркия арқылы, Қытай арқылы, жалпы тікелей Европаның өзі арқылы, мысалы біз әлемге шығуымыз керек. Мысалы бір ғана Димаштың феномені соны көрсетті. Димаш Қытай арқылы бүкіл әлемге шықты. Егер Димаш бірінші Ресейде танылғанда, ол дәл солай танылмайтын еді. Шын мәнінде. Себебі әлемде бәрібір әлі сол қарым-қатынас бар. Әлемде әлі бір үшінші әлем деген түсінік. Біздің үшінші әлемнің тұрғындарымыз ғой, былайша айтқанда. Бізге деген сондай бір енді қызық көзқарас бар. Және біз орыстан кейінгі сападағы ұлттар ретінде қарастырыламыз шын мәнінде. Осы бір көзқарастарды түп тамырымен өзгертпей, яғни қазақ қазақ болып, қазақ қазақ өз сөзін айтпай, қазақ өзінің тікелей жаңағы үлкен аударма орталығын құрып, қазақ жастары мысалы, ағылшын, француз, неміс, итальян, басқа да Қытай, араб тілдерінде тікелей өздері жазып, өздері аудармай, тіпті ақын жазушылардың өзі сол әлемнің негізгі тілдерін үйреніп, сол тілдерді өзі жазбай, былайша айтқанда өзін өзі аудармай, біз бәрібір осы бір құдықтан шыға алмаймыз. Былайша айтқанда КСРО құдығынан. Біз бұл құдықтың түбіндегі айға қарап таңданып отырған бір баха секілді. Және біз тұмсамыз ғой, әлемге тұмса деп еді бізді. Кезгелдің өткендегі испан тілін аударған Падроны, әлемнің көптеген ақындарын білетін, әлем танитын ақын ғой. Сол жаңағы Жан Серіннің өлеңінен бастап Жангелдінің. Қанша керемет қабылдаған қазақтың өлеңдерін. Иә? Қанша түсінді. Соғысаған біздің дүниеміз Абайдан бастап қазір жаңа айтып жатыр айтқан аударма нашар деп. Әрине нашар, Абайдың аудармасы нашар болуына жетпей тұр. Біз бүткіл әдебиетпен сол өз жолымыздан шығатын болсақ, арасында сол есіктен шығатын болсақ, әлем мойындайтын әдебиет бізде бар. Қызық нәрсе бар да, әдебиеттегі шығарманың тағдыры дегенші. Мысалға анау Моби Диктің авторы Герман Гельвельмит, сол туралы ана егемен Қазақстанға кім жазды? Аманжол Қорғанбек жазды. Қорғанбек Аманжол. Сонда 1850 жылдардың ішінде жазылған шығарма бір 100 жылдан кейін барып бірақ танылған да. Оны ешкім оқымаған, сонша қалған. Тек бір сыншы ғана таныстыру арқылы бүткіл әлемге Моби Диктің
жаңаша бір жол ашылған. Авторға айтып өткенде, жүзілді өтіп өткенде кейін барып, шығарма сонда бейк денгеге жетті де, бүткіл әлемнің жұртшылығы мобильдік тоқып кетті. Осында бір қызық нәрселер бар да. Уақыт теншісінде болды. Шығарманың тағдыры, бәлкім оның аударылуына қалап дергесіне дейсі ғой. Мысалы айтпесе, Абайдың өзі әлемнің қанша тіліне аударылды, орыс тілі арқылы. Мұхтар әуезовтің өзі 40-50 тілге аударылды. Жалпы совет заманындағы өмір сүрген былайша айтқанда социалистік реализм лагерінің барлық жазушылары кем дегенде 10 тілге, 15 тілге аударылды. Бірақ бұл аудармалар біздің қазақ әдебиетіне ештеңе де берген жоқ. Автордың өзіне де ештеңе берген жоқ. Бұл нені көрсетті? Бұл жаңағы дәнекер тіл арқылы аударылуға болмайтынын, дәнекер тіл арқылы аударуға болмайтынын көрсетті. Сондықтан тағы да айтылып отырмын, сол біз бастаудың өзіне баруымыз керек. Осы дәнекер тіл дегеннен шығады. Ақын Тұрмағанбет Кенжебаев ағамыз осыған қатысты бір мынадай әңгімесін айтады. Чейз деген автордың «Із қалмасын» деген жаңағы кітабын оқып шыққан екен. Ол осы мынау Қозбай ағаның алдында тұрған Астанадағы аударма баспасынан шыққан кітаптар екен. Осы кітапты оқиын деп ашып едім. 10 беттен ары аса алмадым, өйткені өттен ашар аударма дейді. Және аударған кісілер Сейтжапар Арпабеков пен Жұмағали Жұмаділов дейді. Мына кітапта да сол кісілердің аудармалары өте көп. Енді бір парасын оқып танысып шықтыңыз ғой сарапшы ретінде. Пікіріңізді білдірсеңіз, келісесіз бе осы Тұрмағанбет ағамыздың пікірімен? Келісуге болады, өйткені бұл енді жасырын дүние емес, өйткені әлемдік классика деген осындай сериямен шыққан бұл кітапта кезінде профессорларға тапсырылғаны, тіпті жазушы сыншы ағалардан бөлек әдебиеттегі жаңағы шынымен шетелдегі болашақтықтар аударса шаржан сар дүние шығады дейтінде, бұл бізде сондай нәрсені белгілеп берген, айқындап берген кітап деп айтуға болады. Және бірден біздегі шетел әдебиетіне қызығушы жазушыларды, авторларды сол әдебиеттен бір алатыны жоқтай сезіндірген кітап деп айтуға болады. Мысалы қарапайым сөзіміз енді құрғақ болмау үшін, сөлді болу үшін бір келтірейік. «Дұшпандар» деген әңгімені аударған, енді аудармашы өзі білер, адресіне ат айтпай қояйық, атын атап. Сонда ауыз үй тастай қараңғы еді, үйге кірген кісінің тек орта бойлы ақ бөкебайлы боп-боз жалпақ бетті жан екенін қана байқайсың дейді. Енді қазақта тастай қараңғы деген ол ештеңе көрінбейтін, мына мата қалай тұрса сондай қараңғы деген сөз, тастай қараңғы деген. Ал бұл жерде мүмкін автордың төл шығарманың иесі мүмкін күңгірт деп айтқан болуы мүмкін. Айтпегенде жаңағы боп-боз ақ бөкебайлы деп бірден суреттеу мүмкін емес автордың, бұл логикалық қателік болып есептеледі. Осы сияқты сәтсіз аудармалар көп бұл шығармаларда. Мәселе кейбір шығармаларда журналистиканың тілімен аталмыш деген сияқты әртүрлі сөздер кеткен, қарапайым сол тұрғысынан айтуға болады. Енді осы жерде бір нәрсені айтқым келеді. Мәселен Әділхан ағамыз қатысып отыр, тіпті осы бағдарламаны тыңдап, осы бағдарламаны көріп отырған қазақ жазушылар, соның ішінде мүйіз қарағайдай қара қазақ жазушыларының өзі танымауы мүмкін. Мәселе қазақ әдебиеті газетінің өзі танымауы мүмкін шындап келгенде. Ал Әділхан Сахари жаңағы ағамыз, бұл кісі Ресейдің белді басылымдарында орысша әңгімелер шығады. Осы бір осы Алматы облысына сапарына келгенде Ролан Сейсенбаев ағамызда бұл кісінің әңгімелерінің Ресейде танымалдыққа ие екенін айтты. Енді осыдан ақ біз қарауға болады, қазақ ақын жазушылары мен орыс тілді ақын жазушыларының арасындағы байланыс жоқтығы. Бір Қазақстанның өзінде біз байланысқа түсе алмай отырмыз. Аударма мәселесінде мүмкін екі жақты жаңағы жақсы сәтті аударма жасауға болатын бет. Сосын Ерлан ағаның айтқан бір жаңағы несін толып тұрып айтуға болады. Мысалы Қытайда біздің қандастар аударма мәселесіне байланысты көптеген енді мүмкіндікке еріп, сол сияқты Еуропа деп отырмыз. Еуропада да біздің қандастар тұрады жаңағы. Оларда жаңағы Францияда да тілін жақсы білетін, сол мәйегі мен ұлттың сөлді, яғни тарихымен бүткіл өзектесіп соны біліп жатқан жақсы қандастар тұрады. Жаңа әдебиет академиясының төңірегінде кейін егер ашылған жағдайда осы бағдарлама арқылы айтқымыз келетіні, сондай жастар мүмкін Қазақстанға арнайы бағдарламамен оқуға келіп, жаңа аударма мәселесінде бірлікте жұмыс жасаса керемет болатын еді. Нұрсен деген сияқты. Аударма өте жауапшымыз қой. Біз қазір парыс тілінен аударманы айтып отырмыз. Орыс тіліне жазған біздің ол жүкен өзіміз қазақша аудармадық қой. Қадырағамыз енді мықты аударды дейміз, далағандай, даладағы атқандай деп аударды, бүткіл қазақ сонымен біледі. Ал оригиналын көрсең, түпнұсқасын көрсең, ол кісі Қыпшақтың даласын айтып тұр ана жерде.
Кыпчактын кең даласы дейді. Анан соң үлкен саясий мағына, территориялык мағына берип турган негизги сөзү өлүңдү көтөрүп турган. Мағынан мүлдө бөлөк дала кандай бир мактанып аттан бирөө шалып бара жаткан кусуп алган. Соксон дүнүйө сөз үчүн аударма болот. Жана энди Козубай мына осу элемдик классикага аударылган топтомун айтып отур го. Жанагы кимдин Дон Кихоттун аудармасын мен окуп чыктым. Дон Кихот энди өзүнүн белгилүү бир кишилер аударган, бирок энди сонда бир абзацтан келеси абзацка чейин башка бир адамдын аударганын сезинесиз. Себеби ондогу бир наукандык жумуштардын жүргөнү аркылуу аударылып болот. Себеби тапшырыш Советтер дагы кезинде болгон аудармалар бул. Советтер дагы кезинде сол балким жогорку окуу орундагы студенттерге бөлүп-бөлүп берип, сонун басын жыйнактап бир роман кылып аударган секилди. Менин өз боюмдамча, өзүмдүн күдүктүүм боюнча. Себеби деген анын башындагы айтып отурган ойду аны жакка барган кезде мүлдө шатасып кетет. Кимдин Дон Кихоттун өзүндө шашыраңкылык, жыйнаксыздык, бир нерсени мыжып айта берүү деген нерселер өтө көп жана Дон Кихоттун аудармасы. Сол энди биздин аударма баспасынан чыкты, азыр окулуп жатыр, бирок адамды тартпайт. Онун мурунку Советтер кезинде киносун көрдүк го Дон Кихоттун, ошо киносу аркылуу тааныштык. Бирок мен сондо да болсо бир кызык көрүп окуп чыктым. Сондай бир сүрөңсүз аударылган аударма экенин угундук. Бул энди сол наукандык жумуш менен жасалган жумуштар го деп ойлойм. Ошондой нерселердин баарын иликтөө кезинде биздин жалпы мемлекеттик тапшырышта бир накты бир сапалык кадагалоолор болсо аударманын өзүндө, ошондо адебиеттин өрүштөөнө үлкөн үлөш кошот деп ойлойм. Энди кабарыбызды кортундуласак, сиздерге бир ортак сурак койгум келет. Аударманын сапасын калай көтөрсөк болот? Музыка тилинде де мен байланыштырсак адебиетти. Чет элдин бир әуенин мына көркөмдүк дейди го, аранжировка жасайт. Беш адамга берип, беш адам беш түрлү аранжировка жасаса, онун бир сәттиси хит болуп кетет былай айтканда. Бирок әуен калат. Ол әуен урланбайт. Сондуктан сондай әдебиетте де аудармашылар сондай ананын ойу, әуені, сарыны онун ар жагындагы тарыхы калатындай хит болотундай хит болотундай дүйнөлөр көбөйө берсин. Жас аудармашылар. Ерлан ага. Менин өзүмчө энди әңгүмени болочоктон басадык го. Сол тургуда келгенде казактын бир азыр әдебиетинде жүргөн жаштар бар го энди. 30га дейинки жаштардын бир 20-30 шактысын иктеп алып, әлемдин эң үздүк әдеби институттарына жиберүү керек. Болду. Болсун. Жүкел ага, сиз эмне дейсиз? Әлемдин озук окуу орнуна жиберүү дегенге келсем мен. Оган кошулуп таа бир нерсе болду. Дүйнө таанып калып болмуз деген нерсе да жазуучуларда. Мисалы мен химинге жек көрүмдү Боркести жакшы көрүүм мүмкүн. Маган жакын. Согуста мына әдебиет өзү аударма калыпташып келгенде сол жагын жаштардын кимге бейим? Кай жаз, мисалы Лермонтовду биз Абайдан кийин көп аударма аудара алмадык го. Абай гана мыкты аударды, өдүн кийинки аудармадарыбыз биз Лермонтов болмады деп айтабыз. Согуштагандан жаштар жаңагы окуткан кезде де сонун өзүнүн жакын бейим өзүнүн талабына, талантына карай аудару керек. Иә, туруш сурттап окутса, жаңагындай музыканын тилде аударылмайт деген кусаган сол. Сондай касиеттерин жоймайт. Жоймай, окуту керек балдарды. Энди казыр казак акын жазуучуларынын зор мүмкүндүгү бар го. Мынау кимдин Остап Бендердин сөзү менен айтсак, лёд тронулса господа дейди го. Аударма саласына жумуш иштеуге тек кулшуңуз гана керек менимче. Мисалга азыр кытай тилин билетин, агылшын тилин билетин жазуучулар чыгып жатыр. Өзүн тилин, агылшын тилин максат түрдө окуп чыккан, араб тилине де талпынып жүргөн, парс тилине деп талпынып жүргөн жаштар бар. Солор энди сол тилден аударса казакка, яны өзгөнүн кундулугун бизге, биздин дүйнөгө ылайыктап берсе, биздин балким өрөөбүз, санабыз, маданиятибиз толуса түшөрөт. Себеби бул аударма деген улуттук маданиятты байыта түшөтүн бир тетик деп билем. Адихан ага. Менимче экономика айтады го, сан сапаны
арттырат деген сияқты. Осы ұғыммен жүру керек сияқты деп ойлаймын. Ақыры сан сапаға келу керек. Бұл жерде мемше көбірек осындай бір конкурстар жариялау керек пе екен. Мысалы, бір шығармаға бізде қалай госзаказ бір госзаказды алатта міндетті түрде мысалы Хемингуэйді аудару керек дейді, я там бір датаға дейікші. Соны алатты бір адамға беріп қояды, ол тәп-тәплі айтыр аудара салады. Сонда кездерде мысалы мемше оны конкурентный средаға жіберу керек те. Сонда ішінен мысалы жүздеген аударман ішінен бір әдемі аударман алуға болады деп есептеймін. Жалпы мемше бұл заманда, біз қазір нарық заманда өмір сүріп отырмыз ғой, нарық ағыммен жүру керек, нарықтың тенденцияларын қарау керек. Мысалы біздің аудармада әлгіншейін біздер Джек Лондон мен Хемингуэймен отырмыз да, қазақ аударман айтамын да мысалы. Неліктен мысалы Дэвид Фостер Уоллесті аудармайды мысалы. Ол ең мықты, қазіргі ең мықты шығармаларын бірі деп саналады. Ресейліктер мысалы енді аударды 17-18 жылдары. Ал ол кітап мысалы 96 жылы жазылған. Неліктен біздер мысалы Джеймс Джойсті аудармайды да? Неліктен мына ең таңдаулы қазіргі ең керемет, керемет демек, ең популярный жанрлар бар ғой, мысалы кімдер, Халид Хасейни бар, Орхан Памук бар мысалы, неліктен осыларды аудармасқа? Меніңше осы нарық заманның ағымымен жүріп, осы нарық заманда ең не қызықты, осы оқырмандарға не қызықты, соны берейік. Соны арғарай, как говорится, арғарай терендете беру керек болады деп ойлаймын. Асхат аға. Аударма мәселесіне қатысты екі нәрсені айтар едім. Біріншіден, өзім жуырда Густав Флобердің «Бавария ханым» деген шығармасын оқыдым. Аудармасы ұнамады. Бұл жаңағы шығарманы жаңағы орыс тіліне аударылған екен. Бірақ сол орыс тіліне аударғанның жаңағы үш нұсқасы бар екен. Сол үш нұсқасын ең нашарынан арылыпты, ең жақсы нұсқасы жаңа Александр Ромның аудармасы жақсы екенде, Николай Любимов дейміз, ол кісі сөзден аударыпты, олар жаңа аударғанда мүлдем кереғар, жаңа мағынасы кереғар сөздерде жүрді, мен оқыған кезде түсінбей қалдым, бас киімді жаңағы арба деп аударған, соны оқып отырып түсінбей қалдым. Енді сондықтан жаңағы сөз басын айттық қой, түп нұсқадан аудару қажет, бізге жаңағы дәнекер тілінің қажеті емес. Екіншіден, біз көмесе біз шетелдің шығармаларын аударамыз да, жаңағы қазақ шығармалары, мықты классиктеріміз бар ғой, солардың шығармаларын аударғанда аудиторияны ескеру керекпіз. Мысалы, Америка жұртына не қызықты қазір, қандай жаңағы жанрлар өтімді, нарыққа бейімделу керек. Өйткені жаңағы басқаларда қарайды ғой, міне сол психологиялық сарындағы кітаптар тез өтімді жаңағы деп. Сондықтан одан кейін жаңағы аудармашы аударып отырған кезде бұл аударманы бейімдеу керек. Белгілі бір дәрежеде автордың шығармасын аударғанмен оны жаңағы калка немесе оны ксерокс ретінде қалдырып қоймау керек. Сол жергілікті аудиторияға солардың түсінігіне, дүниетанымына, өмірлік көзқарасына бейімдесе ол кітап өтімді болар деп ойлаймын. Рахмет пікірлеріңізге. Қозыбай мырза. Мен тағы да сол жаңағы алдағы пікірімді айтқым келеді. Ерлан ағаның ойына сабақтас. Кезінде Гималай асқан, Бұлан асқан қазақ, тардай шашылған қазақтың тағдыры қанша ауыр, қанша аянышты, қанша еске алуға қорқынышты болса, енді бүгінгі күні бізге үлкен бұл мүмкіндік алаңы деп айтуға болады. Яғни соларды жаңағы айтқан пікірімді тағы да жалғастырғым келеді. Алдағы уақытта бізде әдебиет академиясы шын мәнінде ашылып атса, шетелге 30-40 жасты жіберумен қатар сол шетелдегі қандастардан мықты ішіндегі, яғни француздың, немістің кез келген жердің жаңағы тілі мен мәдениетімен толықтай білетін талантты қазақ жастарын Қазақстанға грантпен арнайы әдебиет жаңағы аударма институт болса да құрылған жерде оқыту керек деп ойлаймын. Бұл біздің шетелге бірден бір тіке шығатын, есікпен шығатын жолымыз деп айтуға болады. Пікірлеріңізге рахмет.
қазақ қаламгерлерін әлем таны берсін, және оны танытатын аударма сапалы болсын дегім келеді. Құрметті көрермен, бүгінге осы, жүздескенше аман болыңыздар.